Баршаңызға сәлем. Бүгін қазақтың ұлттық тағамдарының бірі қызыл ірімшіктің рецебін ұсынамын. Ең алдымен каналдың дамуына үлес қосып, каналға тіркеліп, қоңырау белгісін басып қоюларыңызды сұраймын. Қызыл ірімшік дайындау үшін бізге ең алдымен сүт қажет. Менде 3 литр қолдың сиыр сүті. Сүтті қазанға құйып, оттың астын қосып, сүтімізді қыздырып аламыз. Сүт қайнауға жақындағанда айран құйып араластырамыз. Мен 3 литр сүтке 300 грамм қолдың айранын қостым. Сүтіміз осылай іріуі қажет. Егер ірімей жатса, тағы да азырақ айран қоссаңыздар болады. Сары суы бөлектенгеннен кейін қақпағын жауып, орташа отта шамамен 3 сағат қайнатамыз. Үш сағат өтті, ірімшіктер осылай қызарып бастады. Енді қант қосамыз. Мен 3 литр сүтке 100 грамм қант қостым. Ақырын араластырамыз, одан кейін қақпағын жауып, тағы шамамен 1-2 сағат қайнатамыз. Осымен қызыл ірімшік дайын болды. Оны душылаққа сүзіп алып, суытып жей беруге болады. Егер сары суы толықтай ағып кетсін десеңіздер, бетін жауып, ауыр затпен бастырып қоюға болады. Менде осылай 3-4 сағат тұрды. Сіздер қалауыңызша салқын жерге бір түнге қалдырсаңыздар болады. Осымен қызыл ірімшік дайын. Кесіп дастарханға ұсынсаңыздар болады. Бұл қызыл ірімшік дүкендегіден әлде қайда дәмдірек болады. Міндетті түрде осы әдіспен жасап көріңіздер. Және видео ұнаса, видеоға лайк басып, каналға тіркеліп, қоңырау белгісін басуды ұмытпаңыздар.